Қазіргі ең таза, ең бай, ең табиғи және бұзылмай бұрынғы қалпында сақталып қалған бір тіл болса, ол қазақ тілі. Бүгінгі күні киелі қазақ жерінде 130-дан астам ұлт пен ұлыс өкілдері ынтымақпен өмір сүреді. Туған жерім, ата мекенім, отаным деп емренген әр ұлттың өкілі өзі тұрып жатқан елдің мемлекеттік тілінде сөйлеуді парыз санайды. Қазақ тілін туған тілінде меңгерген өкілдерінің бірі Юрий Михуля. Юрий Қарағанды облысы Қазақстан халқы ассамблеясының баспасөз қызметінде маман болып еңбек етеді. Саламатсыз апа, қалыңыз қалай, денсаулығыңыз қалай? Орындыққа жайғасыңыз. Балам өзімнің қалың қалай? Жақсы, рахмет. Мені келген мәселем. Жұмысымыз қоғаммен тығыз байланысты болғандықтан көптеген адамдар маған келіп ақпарат сұрайды. Бастапқыда жүзімді көріп, қазақша білмейді деп ойлаған мен қазақша сөйлегенде риза болады. Это были все новости к этому часу. В студии работал я, Саят Балмакаев. До новых встреч. Ты всегда мечтал работать на телевидении? Ты хочешь, чтобы твой голос слышал весь город? Впервые в Караганде запускается проект «Школа телевидения». Это тренинги по ораторскому искусству и публичным выступлениям. Это мастер-классы по радио и тележурналистике. Это практика в студии, озвучка рекламы, запись демо. У тебя остались вопросы? Тогда звони.